оғаш құпияны айтқым келеді. Жақында ұлы дәрігер және Нобель сыйлығының лауреаты Альберт Швейцер Лондонда сұхбат беріп жатқанда, бір тілші одан: «Дәрігер, қазіргі еркектерге не болды?» деп сұрады. Ұлы дәрігер сәл үнсіз қалды да: «Еркектер жай ғана ойламайды», деді. «Мен сенімен дәл осы туралы сөйлескім келеді. Бүгін біз алтын ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Бұл адам мыңдаған жылдар бойы аңсаған, армандаған және аңсаған дәуір. Бірақ ол келгеннен бері біз оны кәдімгідей қабылдаймыз. Біз американдықтар ретінде жер бетінде бұрын-соңды болмаған ең бай елде, әркімнің көптеген мүмкіндіктері бар елде өмір сүріп жатқанымызға ерекше бақыттымыз. Бірақ сіз не болып жатқанын білесіз бе? 25 жасында да спортпен айналыса бастаған 100 ер адамды алайық. Олар 65 жасқа толғанда бұл ер адамдармен не болатынын елестете аласыз ба? 25 жасында да спортпен айналыса бастаған бұл 100 ер адам табысқа жететініне сенеді. Егер сіз осы еркектердің кез келгенінен табысқа жетуді қалайсыз ба деп сұрасаңыз, ол мұны қалайтынын айтар еді. Және сіз оның өмірге ұмтылғанын, оның көзінде белгілі бір жылтырлығы бар екенін, және оның қалпы түзу екенін, және өмір өте қызықты болып көрінетінін байқаған боларсыз. Оған шытырман оқиға тілеймін. Бірақ олар 65 жасқа толғанда, олардың біреуі бай болады, төртеуі қаржылық жағынан тәуелсіз болады. Бесеуі әлі де жұмыс істейді. Ал 54 жасында олар тығырыққа тіреледі. Енді 1 минут ойланыңыз, 100 адамның тек 5-еуі ғана аттестациядан өтеді. Неліктен көп адам сәтсіздікке ұшырайды? 25 жасында оларда болған бұл ұшқындарға не болды? Армандар, үміттер, жоспарлар не болды? Неліктен бұл адамдардың не істегісі келетіні мен шын мәнінде қол жеткізген жетістіктері арасында үлкен сәйкессіздік бар. Біз шамамен 5% табысқа жетеді десек, табысқа жетуді анықтауымыз керек. Міне анықтама. Табыс бұл лайықты идеалды біртіндеп жүзеге асыру. Егер адам алдын ала белгіленген мақсатқа жету үшін жұмыс істеп, қайда бара жатқанын білсе, онда ол табысты болады. Егер ол мұны жасамаса, онда ол сәтсіздікке ұшырайды. Табыс бұл лайықты идеалды біртіндеп жүзеге асыру. Көрнекті психиатр, өзін іздейтін адам атты тамаша кітап жазды. Және бұл кітапта ол біздің қоғамдағы батылдыққа қарама-қайшылық, қорқақтық емес, сәйкестік екенін айтады. Міне, бүгін сізде қиындықтар бар. Бұл сәйкестік. Адамдар неге екенін білмей, қайда бара жатқанын білмей, басқалар сияқты әрекет етеді. Енді ойланыңыз. Дәл қазір Америкада 65 және одан жоғары жастағы 14 миллионнан астам адам бар. Ал осы 14 миллионның 13 миллионға жуығы суға батып жатыр. Олар өмірлік қажеттіліктері үшін басқа біреуге тәуелді. Қазір біз 7 жасқа дейін кітап оқуды үйреніп жатырмыз. Біз 25 жасқа дейін өмір сүруді үйренеміз. Әдетте осы уақытқа дейін біз тек күн көріп қана қоймай, отбасымызды да асыраймыз. Дегенмен 65 жасқа дейін біз бұрын соңды болмаған ең бай елде қаржылық тәуелсіз болуды ешқашан үйренген емеспіз. Белгілі. Неге? Біз оны орындаймыз. Мәселе мынада, біз өзімізді дұрыс емес, пайыздық топ сияқты ұстаймыз. Бұл 95% табысқа жете алмайды. Ендеше, бұл адамдар неге бейімделеді? Олар мұны шынымен білмейді. Бұл адамдар олардың өмірі жағдайларға, олармен не болып жатқанына, сыртқы күштерге, сырттан жетекшілік ететін адамдарға байланысты деп санайды. Бірде сауалнама жүргізіліп, оған көптеген ер адамдар, жұмыс істейтін ер адамдар қатысты, және бұл адамдарға неге жұмыс істейсің деген сұрақ қойылды. Неге таңертең тұрасың? 20 адамның 19-ында бұл туралы түсінік жоқ. Егер сіз олардан сұрасаңыз, олар таңертең барлығы жұмысқа барады деп жауап береді. Және дәл осы себепті олар мұны істейді. Өйткені басқалардың бәрі де солай істейді. Енді табысқа деген анықтамамызға қайта оралайық. Кім табысқа жетіп жатыр? Жетістікке жеткен жалғыз адам, бірте-бірте лайықты идеалға қол жеткізетін адам. Ол мен анау-мынау боламын деп, содан кейін осы мақсатқа жету жолында жұмыс істей бастайтын адам. Мен сізге табысты адамдардың кім екенін айтайын. Табыс бұл мектепте сабақ беретін мектеп мұғалімі. Өйткені ол дәл осылай істегісі келді. Табыс бұл әйелі мен анасы болғысы келгендіктен, және оны жақсы меңгергендіктен әйелі мен анасы болған әйел. Табыс бұрыштағы жанармай құю станциясын басқаратын ер адам. Өйткені ол дәл осылай істегісі келді. Табыс бұл бірінші дәрежелі сатушы болғысы келетін, және өз ұйымымен бірге өскісі келетін табысты сатушы. Табыс бұл белгілі бір жұмысты саналы түрде орындайтын адам, өйткені ол саналы түрде осылай істеуді таңдады. Бірақ мұны әрбір 20 адамның біреуі ғана жасайды. Сондықтан, егер біз оны өзіміз жасамасақ, бүгінде бәсекелестік жоқ. Бәсекелесудің орнына бізге тек жасау керек. Мен 20-шы жылдан бері адамға не болатынын анықтайтын кілт іздеп жүрмін. Мен білгім келетін қандай да бір кілт бар ма еді?
Ол болашақты біз үлкен дәрежеде болжай алатын уәдеге айналдырады ма? Егер адам ол туралы біліп, оны қалай пайдалану керектігін білсе, оның табысқа жетуіне кепілдік беретін қандай да бір кілт бар ма? Мұндай кілт бар, мен оны таптым. Неліктен көптеген ер адамдар ешқашан нақты ештеңеге қол жеткізе алмай, соншалықты көп және адал жұмыс істейді. Ал басқалары көп күш жұмсамайтын сияқты, бірақ соған қарамастан бәрін алады деп ойладыңыз ба? Оларда сиқырлы нәрсе бар. Сіз олардың бұл туралы басқа біреу туралы айтқанын естіген шығарсыз. Олар қол тигізгеннің бәрі нысанаға айналады. Ал сіз жетістікке жеткен адамның әдетте табысқа жетуді жалғастыратынын байқадыңыз ба? Ал екінші жағынан, сіз сәтсіздікке ұшыраған адамның сәтсіздікке ұшырайтынын байқадыңыз ба? Бұл алға қойған мақсаттарға байланысты. Біреуімізде бар, біреуімізде жоқ. Мақсаты бар адамдар табысқа жетеді. Өйткені олар қайда бара жатқанын біледі. Енді порттан шығып бара жатқан кемені елестетіп көріңізші және бүкіл сапар жоспарланған деп елестетіңіз. Капитан, мен экипаж қайда бара жатқанын және оған қанша уақыт кететінін жақсы біледі. Олардың белгілі бір мақсаты бар. Оннан 9999 жағдайда олар бастаған жеріне жетеді. Енді бірінші кемедегідей басқа кемені алайық. Тек оған экипажды немесе капитанды рөлге отырғызбайық. Оның алдына мақсатта баратын жерде қоймайық. Біз жай ғана қозғалтқыштарды іске қосып, оны жібереміз. Менің ойымша, егер ол айлақтан мүлде шығып кетсе, ол суға батып кетеді. Немесе қаңырап, бос қалған жағажайда тастап кетеді деп, менімен келісесіз деп ойлаймын. Ол ешқайда бара алмайды. Өйткені оның мақсаты да, бағдарлары да жоқ. Адамда да солай болады. Мысалы, сатушыны алайық. Бүгінде әлемде болашақта жақсы сатушы болатын басқа адам жоқ. Егер біз оны жақсы білсек және қайда бара жатқанымызды білсек, сауда ол әлемдегі ең көп жалақы алатын кәсіп. Әрбір компанияға жоғары деңгейлі сатушылар қажет, және олар бұл адамдарды марапаттайды. Олар үшін аспан бұл шек. Бірақ сіз қанша адамды таба аласыз? Бір кездері біреу адамзат баласы күштілердің жеңіске жетуіне жол бермеу үшін емес, әлсіздердің жеңілуіне жол бермеу үшін жаратылған деп айтқан. Бүгінгі Америка экономикасын соғыс кезіндегі конвоймен салыстыруға болады. Бүкіл экономика өзінің ең әлсіз буынын қорғау үшін баяулауда. Дәл сол сияқты колонна өзінің ең баяу кемесінің қызметте қалуына мүмкіндік беретін жылдамдықпен жүруі керек еді. Сондықтан бүгінде өмір сүру оңай. Өмір сүру және отбасын асырау үшін бүгінде ерекше ми мен талант қажет емес. Сондықтан бізде қауіпсіздік деп аталатын белгілі бір деңгей бар. Егер бұл адам ұмтылатын нәрсе болса, бірақ біз бұл деңгейден қандай биіктікке көтерілгіміз келетінін шешуіміз керек. Енді әлемдегі ең оғаш құпияға мен бүгін саған айтқым келген оқиғаға оралайық. Неліктен мақсаты бар ер адамдар өмірде жетістікке жетеді. Ал оларсыз ер адамдар сәтсіздікке ұшырайды. Мен саған бір нәрсе айтайын. Егер сен оны шынымен түсінсең, өміріңді бірден өзгертеді. Егер саған айтайын деп жатқанымды толық түсінсең, бұдан былай сенің өмірің бұрынғыдай болмайды. Сіз кенеттен сәттіліктің сізді өзіне тартып жатқанын байқайсыз. Сіз қалағанның бәрі сіздің қалауыңызға сай келетін сияқты. Осы сәттен бастап, сізде бұрын бастан өткерген қиындықтар, уайымдар және мазасыздық сезімдері болмайды. Күмән мен қорқыныш мұның бәрі өткенде қалады. Міне, сәттілік пен сәтсіздіктің кілті. Біз ойлаған нәрсеге айналамыз. Енді мұны тағы бір рет қайталауға рұқсат етіңіз. Біз ойлаған нәрсеге айналамыз. Тарих бойында ұлы данышпандар мен ұстаздар, философтар мен пайғамбарлар әртүрлі мәселелер бойынша бір-бірімен келіспейтін. Тек осы мәселеде олар толық және бір ауыздан келіседі. Римнің ұлы императоры Маркус Аврелийдің айтқанын тыңдаңыз. Ол адамның өмірі ол туралы не ойлайтынын айтты. Дизраэлидің айтқаны мынау: адам күтсе, бәрі келеді. Көп ойлана келе, мен белгілі бір мақсаты бар адам оған жету керек екеніне және оған жету үшін тіпті болмыстың өзіне қауіп төндіруге дайын, ерік жігерге ештеңе қарсы тұра алмайтынына көзім жетті. Ральф Уолдо Эмерсон былай деді: адам ол күні бойы ойлайтын нәрсе. Уильям Джеймс менің ұрпағымның ең үлкен жаңалығы адамдар өз ойларын өзгерту арқылы өмірлерін өзгерте алатынын айтты. Сондай-ақ, ол сондай-ақ біз тек осы мәселе шынайы нәрсе сияқты салқын әрекет етуіміз керек екенін, және ол біздің өмірімізбен осындай байланыста өскенде ол шындыққа айналатындай, қатесіз шындыққа айналатынын айтты. Бұл әдеттер мен эмоциялармен тығыз байланысты болатыны сонша, біздің оған деген қызығушылығымыз сенімді сипаттайтын болады. Ол сондай-ақ былай деді:
Егер сіз нәтижеге жеткілікті көңіл бөлсеңіз, оған қол жеткізетініңізге сенімдісіз. Егер сіз бай болғыңыз келсе, сіз бай боласыз. Егер сіз білімді болғыңыз келсе, сіз білімді боласыз. Егер сіз жақсы болғыңыз келсе, сіз жақсы боласыз. Сонда ғана сіз бұл нәрселерді шынымен қалауыңыз керек. Және тек сол нәрселерді қалауыңыз керек. Сонымен бірге бір уақытта бірдей күшпен үйлеспейтін жүздеген басқа нәрселерді қаламауыңыз керек. Киелі кітапта Марқа жазған ізгі хабардың 9-шы тарауында сіз мынаны оқисыз. 23 егер сене алсаң, сенуші үшін бәрі мүмкін. Доктор Норман Винсент Пил бұл әлемдегі ең ұлы заңдардың бірі екенін айтты. Мен оны жас кезімде ашпағаныма шын жүректен өкінемін. Бұл маған кейінірек келді, және бұл менің Құдаймен қарым-қатынасымнан тыс ең үлкен ашылымым болмаса, ең үлкен ашылулардың бірі деп ойлаймын. Және қысқаша және қарапайым түрде тұжырымдалған ұлы заң. Егер сіз теріс тұрғыдан ойласаңыз, теріс нәтижелерге қол жеткізесіз. Егер сіз позитивті түрде ойласаңыз, сіз оң нәтижелерге қол жеткізесіз. Бұл өркендеу мен табыстың таңғажайып заңының негізінде жатқан қарапайым факт. Үш сөзбен сеніңіз, сонда сіз жетістікке жетесіз. Уильям Шекспир бұл туралы былай деді: біздің күмәніміз сатқындар, сол себепті біз тырысудан қорықсақ, қолымыздан келетін жақсылықты жоғалтып аламыз. Джордж Бернард Шоу адамдар әрқашан өз жағдайларын сол күйінде кінәлайтынын айтты. Мен жағдайларға сенбеймін. Бұл дүниеде жетістікке жеткен адамдар орнынан тұрып, өздеріне қажетті жағдайларды іздейтіндер, ал егер таба алмаса, оларды өздері жасайды. Бұл өте айқын, солай емес пе? Және оны ашқан әрбір адам біраз уақыттан бері оны бірінші болып түсінгеніне сенді. Біз ойлайтын нәрсеге айналамыз. Енді нақты және құнды мақсат туралы ойлайтын адамның оған жететіні айтпаса да түсінікті. Өйткені ол дәл осылай ойлайды. Және біз ойлаған нәрсеге айналамыз. Керісінше, мақсаты жоқ, қайда бара жатқанын білмейді. Сондықтан ойлары шатасуға, үрейге, қорқыныш пен үрейге толы болуы керек. Адам оның ойына айналады. Оның өмірі үнемі көңілсіздікке, қорқынышқа, алаңдаушылыққа және тәртіпсіздікке айналады. Ал егер ол ештеңе туралы ойламаса, ол ешкімге айналмайды. Бұл қалай жұмыс істейді? Неге біз ойлағанымызға айналамыз? Мен сізге оның қалай жұмыс істейтінін біздің білуімізше айтып беремін. Енді оны істеу үшін мен сізге адам санасына параллель болатын жағдай туралы айтқым келеді. Айталық, фермердің жері аз және ол жақсы құнарлы жер. Енді жер фермерге таңдау жасауға мүмкіндік береді. Ол сол жерге қалағанының бәрін отырғыза алады. Жерге бәрібір. Шешім фермерге байланысты. Енді есіңде болсын, біз адамның ақыл ойын жермен салыстырамыз. Өйткені ақыл жер сияқты, оған не отырғызатыны маңызды емес. Ол сенің еккеніңді қайтарады, бірақ сенің еккеніңе мән бермейді. Енді фермердің қолында екі дән бар деп елестетейік. Олардың бірі жүгері дәні, екіншісі түнгі көлеңке, өлімге әкелетін ұлы өсімдік. Ол жерге екі кішкене шұңқыр қазып, екі тұқымды да отырғызады. Бірі жүгері, екіншісі түнгі көлеңке. Ол тесіктерді жауып, суарып, жерді күтіп баптайды. Сонда не болады? Жер міндетті түрде отырғызылғанды қайтарады. Киелі кітапта жазылғандай, не ексең, соны орасың. Жерге бәрібір екенін ұмытпа. Олуды дән сияқты керемет молшылықта қайтарады. Осылайша екі өсімдік өседі. Бір дән және бір. Қазір адамның ақыл ойы жерге қарағанда әлдеқайда құнарлы, әлдеқайда керемет және жұмбақ, бірақ ол дәл осылай жұмыс істейді. Ол біздің не отырғызғанымызға мән бермейді. Сәттілік, сәтсіздік, белгілі бір құнды мақсат немесе шатасу, түсінбеушілік, қорқыныш, үрей және бірақ біз еккен нәрсе міндетті түрде бізге оралады. Көрдіңіз бе, адамның ақыл ойы жер бетіндегі соңғы ұлы зерттелмеген континент. Онда біз ешқашан армандамаған байлық бар. Ол біз отырғызғымыз келгеннің бәрін қайтарады. Енді сіз, ал егер бұл рас болса, онда адамдар неге өз ақыл ойын көбірек пайдаланбайды деп айта аласыз. Менің ойымша, олар да бұл сұрақтың жауабын тапты. Біздің санамыз туған кезде стандартты түрде келеді. Бұл тегін, бізге тегін берілетін нәрселерге мән бермейміз. Біз ақша төлегенімізді бағалаймыз. Парадокс мынада, керісінше шындық. Өмірде шынымен құнды нәрсенің бәрі бізге тегін берілді. Біздің ақыл ойымыз, жанымыз, денеміз, үміттеріміз, армандарымыз, амбицияларымыз, интеллектіміз, отбасымызға, балаларымызға және достарымызға деген сүйіспеншілігіміз. Бұл баға жетпес нәрселердің барлығы тегін. Бірақ бізге ақша жұмсайтын нәрселер шын мәнінде өте арзан және оларды кез келген уақытта ауыстыруға болады. Жақсы адам толығымен жойылып, тағы бір байлыққа қол жеткізе алады. Ол мұны бірнеше рет жасай алады. Үйіміз өртеніп
сілкініп кетсе де, біз оны қалпына келтіре аламыз. Бірақ бізге бекер келген нәрсені ешқашан алмастыра алмаймыз. Адамның ақыл, ойы біз оны кәдімгідей қабылдағандықтан ғана пайдаланылмайды. Таныстық менсінбеушілікті тудырады. Ол біз тапсырған кез келген жұмысты орындай алады. Бірақ жалпы айтқанда, біз оны үлкен және маңызды жұмыстарға емес, кішігірім жұмыстарға пайдаланамыз. Университеттер біздің көпшілігіміз өз қабілеттеріміздің шамамен 10%-ын пайдаланатынымызды дәлелдеді. Енді не қалайтыныңызды шешіңіз, алдыңызға мақсат қойыңыз. Бұл сіздің өміріңіздегі ең маңызды шешім. Сіз өзіңіздің нақты жұмысыңызда көрнекті сатушы, жақсы жұмысшы болғыңыз келе ме? Сіз өз компанияңызда қоғамдастықта табысты болғыңыз келе ме? Бар болғаны осы тұқымды санаңызда сеу, оған қамқорлық жасап, мақсатыңызға табанды түрде ұмтылсаңыз болғаны. Бұл шындыққа айналады. Бұл жай ғана болып жатқан жоқ. Бұл мүмкін емес. Көрдіңіз бе? Бұл сер Исаак Ньютонның заңдарымен, тартылыс заңдарымен бірдей заң. Егер сіз ғимараттың төбесіне шығып, одан секірсеңіз, сіз әрқашан төмен түсесіз. Сен ешқашан жоғарыға көтерілмейсің. Табиғаттың барлық басқа заңдарында да солай болады. Олар әрқашан жұмыс істейді. Олар табанды. Мақсатыңыз туралы сабырлы және позитивті ойлаңыз. Бұл мақсатқа әлдеқашан жеткеніңізді елестетіп көріңіз. Мақсатыңызға жеткенде не істейтініңізді елестетіп көріңіз. Біздің ғасыр фенобарбитал дәуірі, жаралар мен жүйке аурулары дәуірі деп аталады. Медициналық зерттеулер бізді денсаулығымыз бен ұзақ өмір сүруіміздің жаңа деңгейіне көтерген уақытта, тым көп адамдар біз үшін бәрін шешетін керемет заңдарды зерттемей, барлық кішкентай жеке жолдарымызбен күресуге тырысып, өзімізді қабірге ерте апарып жатырмыз. Осының бәрін біз үйреншікті ойлау тәсілімізбен өзімізге тартамыз. Біздің әрқайсымыз өз ойларымыздың жиынтығы. Ол дәл сол жерде. Өйткені ол оны мойындаса да, мойындамаса да, шынымен де сол жерде болғысы келеді. Біздің әрқайсымыз болашақта өз ойларымыздың жемісімен өмір сүруіміз керек. Өйткені бүгін және ертең, келесі айда және келесі жылы ойлағаныңыз сіздің өміріңізді қалыптастырады және болашағыңызды анықтайды. Сен өз ойыңды басшылыққа аласың. Менің есімде, бір күні мен Аризонаны аралап келе жатып, осы алып жер қазатын машиналардың бірін көрдім. Ол жолда сағатына 35 миль жылдамдықпен гүрілдеп келе жатқан және шамамен 20 тонна топырағы бар үлкен керемет көлік. Ал ең басында рул дөңгелегін ұстап, оны басқаратын кішкентай адам отырды. Мен көлік жүргізіп келе жатқанда, бұл көліктің адам санасына ұқсастығы мені таңғалдырды. Осындай орасан зор қуат көзінің басқару пультінің артында отырғаныңызды елестетіп көріңізші. Сіз шынымен де орындыққа сүйеніп, қолыңызды кеудеңізге айқастырып, оның арқа өздігінен сырғып кетуіне жол бересіз бе? Немесе сіз екі қолыңызды рульде мықтап ұстап, жағдайды бақылап, сол энергияны белгілі бір мақсатқа бағыттайсыз ба? Бұл тек сізге байланысты. Сіз рульде отырсыз. Көрдіңіз бе? Біздің табысқа жетуімізді қамтамасыз ететін заң. Бұл екі жүзді қылыш. Біз өз ойымызды басқаруымыз керек. Адамды табысқа, байлыққа, бақытқа және өзі және отбасы үшін армандаған барлық нәрселерге толы өмірге жетелейтін сол ереже, сол заң оны шұңқырға апаруы мүмкін. Мұның бәрі оны қалай жақсы немесе жаман пайдаланатынына байланысты. Бұл әлемдегі ең оғаш құпия. Енді айтыңызшы, мен оны неге оғаш деп атаймын, және неге оны құпия деп атаймын? Бұл мүлдем құпия емес. Мұны алғаш рет кейбір ежелгі данышпандар жариялаған, және ол киелі кітапта қайта-қайта кездеседі. Бірақ оны зерттеген және түсінетін адамдар өте аз. Сондықтан бұл соншалықты оғаш және неге сонша оғаш себептермен бұл шын мәнінде құпия болып қала береді. Менің ойымша, сіз сыртқа шығып, қалаңыздың басты көшесімен жүріп өтіп, бірінен соң бірі табысқа жетудің сыры неде екенін сұрай аласыз, және бір айдан кейін бірде-бір адамды жеңе алмайтын шығарсыз. Саған кім айта алады? Енді бұл ақпарат біз үшін өте құнды болады. Егер біз оны шынымен түсініп, оны іс жүзінде қолдансақ, бұл біздің өміріміз үшін ғана емес, айналамыздағы адамдардың, отбасымыздың, қызметкерлеріміздің, әріптестеріміздің және достарымыздың өмірі үшін де маңызды. Өмір қызықты шытырман оқиға болу керек. Ол ешқашан жалықтырмау керек. Ер адам өз өмірін толыққанды өткізу керек. Ол таңертең төсектен тұруға қуанышты болу керек. Ол жақсы көретін ісімен айналысу керек. Өйткені ол мұны жақсы біледі. Мен бір күні Толедодағы Блейд газетінің бас редакторы Гроув Паттерсонның сөзін естідім және сөзін аяқтай отырып, ол мен ешқашан ұмытпайтын нәрсені айтты. Ол былай дейді: газет бизнесінде өткізген жылдарым мені бірнеше нәрсеге сендірді. Соның ішінде адамдар негізінен жақсы, және біз бір жерден келіп, бір жерге барамыз. Сондықтан біз осында болуымызды қызықты шытырман оқиғаға айналдыруымыз керек. Әлемнің сәулетшісі ешқайда кетпейтін баспалдақ салған жоқ. Және бәрінен де ұлы ұстаз, Галилея жазығындағы ағаш ұстасы бізге бұл құпияны қайта-қайта ашты. Сен қалай сенсең, ол да сенімен бірге болады.
мен саған әлемдегі ең оғаш құпияны және оның қалай жұмыс істейтінін айттым. Енді мен бұл құпияны іс жүзінде қолдану арқылы сіздің өміріңізде үлкен пайда келетінін, өзіңізге қалай дәлелдеуге болатынын түсіндіргім келеді. Мен сенің 30 күнге созылатын сынақтан өткеніңді қалаймын. Енді бұл оңай болмайды. Егер сіз бар күшіңізді салсаңыз, бұл сіздің өміріңізді жақсы жаққа өзгертеді. Сонау 17 ғасырда ағылшын математигі және натурфилософы сэр Исаак Ньютон бізге физиканың адамдарға да, ғаламдағы планеталар мен денелердің қозғалысына да қатысты кейбір табиғи заңдарын ашты. Осы заңдардың бірінде әрбір әрекетке тең және қарама-қарсы реакция болатыны айтылған. Егер сіз мұны жай ғана сіз бен маған қатысты деп айтсаңыз, онда бұл белгілі бір бағаны төлемей ештеңеге қол жеткізе алмайтынымызды білдіреді. Сіздің 30 күндік тәжірибеңіздің нәтижелері сіз жасаған күш-жігеріңізге тікелей пропорционалды болады. Дәрігер болу үшін көп жылғы қажырлы оқу ақысын төлеу керек. Сатуда табысқа жету үшін әрқайсымыздың сату қабілетіміздің өлшеміне қарай табысқа жететінімізді есте сақтаңыз. Біз өз идеяларымызды отбасымызға сатамыз, мектептегі білімімізді сатамыз, балаларымызға жақсы және адал өмір сүрудің артықшылықтарын сатамыз, серіктестеріміз бен қызметкерлерімізге сатамыз. Әрине, өзін-өзі сатумен айналысатын ерекше адамдар. Бірақ жақсы өмірге жолымызды сатуда табысқа жету үшін біз тиісті бағаны төлеуге дайын болуымыз керек. Енді айтыңызшы, бұл баға қандай? Бұл көптеген факторларға байланысты. Біріншіден, эмоционалды және интеллектуалдық тұрғыдан алғанда, біз сөзбе-сөз ойлайтын нәрсеге айналатынымызды түсіну. Егер біз өз өмірімізді басқарғымыз келсе, өз ойларымызды басқаруымыз керек. Бұл не ексең, соны орасың деген толық түсіну. Екіншіден, бұл ақыл ойдың барлық бұғауларын алып тастау және оның Құдай қалағандай көтерілуіне мүмкіндік беру. Бұл сіздің өзіңізді шектеп жатқаныңызды және бүгін сіздің алдыңызда керемет мүмкіндіктер бар екенін түсіну. Бұл ұсақ түйек пен алалаушылықтың тар шеңберінен шығуды білдіреді. Үшіншіден, сіз өзіңіздің проблемаңызға оң көзқараспен қарауға, өзіңізге нақты және нақты мақсат қоюға, керемет ақыл ойыңызға сіздің мақсатыңыз туралы барлық мүмкін көзқарастардан ойлануға мүмкіндік беру үшін бар батылдығыңызды жұмсауыңыз керек. Сіздің қиялыңыз әртүрлі ықтимал шешімдер туралы еркін ойлауға мүмкіндік береді. Бар екеніне сенуден бас тартыңыз, мақсатқа жетуге кедергі келтіретін келген жағдай жеткілікті күшті ме? Сіздің бағытыңыз анық болған кезде тез және батыл әрекет етіңіз және қазіргі уақытта өз ақырыңыздың ортасында тұрғаныңызды үнемі біліп отырыңыз. Рассел Конвелл жиі атап өткендей, гауһар тастар 4 сынып, тапқаныңыздың кем дегенде 10%-ын үнемдеңіз. Сондай-ақ, сіздің қазіргі жұмысыңыз қандай болса да, ол үшін өлуге дайын болсаңыз, бұл үлкен мүмкіндіктер беретінін есте ұстаған жөн. Енді біздікі болуы мүмкін керемет өмірге қол жеткізу үшін әрқайсымыз төлеуіміз керек бағаның маңызды тұстарын қарастырайық. Әрине, бұл кез келген бағаға тұрарлық. Біріншіден, сіз өзіңіз ойлаған адам боласыз. Екіншіден, қиял сөзін есте сақтаңыз. Сіздің ойыңыз жоғары көтерілсін. Үшіншіден, батыл болыңыз. Күн сайын мақсатыңызға назар аударыңыз. Төртіншіден, тапқаныңыздың 10%-ын үнемдеңіз және әрекет етіңіз. Егер біз оларды іс жүзінде қолданбасақ, идеялардың құны жоқ. Енді мен сізден сұрағым келетін 30 күндік сынақты сипаттауға тырысамын. Енді есіңізде болсын. Сіз бұл сынақтан ештеңе жоғалтпайсыз және қалағаныңыздың бәрін аласыз. Әр адам туралы екі нәрсе айтуға болады. Әрқайсымыз бір нәрсені қалаймыз және әрқайсымыз бір нәрседен қорқамыз. Мен сенің картаға бәрінен де көп нәрсені қалайтыныңды жазғаныңды қалаймын. Бұл көбірек ақша болуы мүмкін. Мүмкін сіз табысыңызды 2 есе арттырдыңыз, немесе белгілі бір ақша тапқыңыз келетін шығар. Бұл әдемі үй болуы мүмкін. Бұл жұмыста табысқа жетуі мүмкін. Бұл өмірдегі ерекше позиция болуы мүмкін. Отбасы үйлесімді бола алар еді. Біздің әрқайсымыз бір нәрсені қалаймыз. Картаңызға нақты не қалайтыныңызды нақты жазыңыз. Бұл бір мақсат екеніне және оның нақты тұжырымдалғанына көз жеткізіңіз. Оны ешкімге көрсетудің қажеті жоқ, бірақ оны күніне бірнеше рет көру үшін өзіңізбен бірге алып жүріңіз. Бұл туралы күн сайын таңертең тұрғанда көңілді, жайбарақат, позитивті түрде ойлаңыз. Сонда сіз бірден жұмыс істеуге, төсектен тұруға және өмір сүруге тұрарлық нәрсеге ие боласыз. Мұны күндіз және ұйықтар алдында кез келген мүмкіндікте бақылаңыз. Мұны көргенде сіз ойлаған адам болуыңыз керек екенін есте сақтаңыз. Және сіз өз мақсатыңыз туралы ойлағандықтан
Оның жақын арада сіздікі болатынын түсінесіз. Сіз оны жазып алып, бұл туралы ойлана бастаған сәтте, ол сіздікі болады. Күнделікті іс-әрекеттеріңізбен айналысып жатқанда, айналаңыздағы молшылықты қараңыз. Сенің бұл молшылыққа кез келген басқа тіршілік иесі сияқты құқығың бар. Бұл сенің құқығың. Тек сұрауың керек. Енді біз ең қиын кезеңге жеттік. Қиын, өйткені бұл мүлдем жаңа әдетті қалыптастыруды білдіреді. Ал жаңа әдеттердің қалыптасуы оңай емес. Алайда, қалыптасқаннан кейін олар сіздің өміріңіздің соңына дейін сізді қудалайды. Нақты неден қорқатыныңыз туралы ойлауды доғарыңыз. Сіздің ойыңызда қорқынышты немесе жағымсыз ой пайда болған сайын, оны позитивті және құнды мақсатыңыздың психикалық бейнесімен ауыстырыңыз. Бас тартқыңыз келетін кездер келеді. Адамға позитивті ойлаудан гөрі теріс ойлау оңайырақ. Сондықтан адамдардың тек 5% ғана жетістікке жетеді. Сіз дәл қазір осы топтағы өз орныңызды анықтай бастауыңыз керек. 30 күн ішінде сіз өзіңіздің ақыл ойыңызды басқаруыңыз керек. Ол сізге рұқсат етілген нәрселер туралы ғана ойлайтын болады. Осы 30 күндік сынақ кезінде күн сайын қажет болғаннан көп нәрсені жасаңыз. Көңілді позитивті көзқарасты сақтаумен қатар. Өзіңізді бұрын-соңды жасағаннан да көп нәрсеге беріңіз. Мұны өмірдің қайтарымы сіз берген нәрсеге тікелей пропорционалды болу керек екенін біле отырып жасаңыз. Сіз қандай мақсатқа жету керектігін анықтаған сәтте, сіз бірден табысты адам боласыз. Сонда сіз қайда бара жатқаныңызды білетін, сирек кездесетін және табысты адамдар санатына жатасыз. Әрбір 100 адамның ішінде сіз үздік 5-ке кіресіз. Мақсатыңызға қалай жететініңізге тым көп мән бермеңіз. Мұны сізден күштірек, күшке толығымен қалдырыңыз. Сізге тек қайда бара жатқаныңызды білу жеткілікті. Жауаптар сізге өздігінен келеді. Таудағы уағыздағы осы сөздерді есте сақтаңыз және оларды мұқият есте сақтаңыз. Осы айда емтихан тапсырған кезде оларды үнемі өзіңізде ұстаңыз. Сұра, сонда ол саған беріледі. Ізде, сонда табасың. Қағып, олар сені ашады. Өйткені сұрағандардың бәрі алады, ал іздеуші табады, және қағушы ашылады. Бұл дәл солай керемет және қарапайым. Бұл өте қарапайым. Біздің күрделі болып көрінетін әлемімізде ересек адам үшін оның қолынан келгеннің бәрі оңай екенін түсіну қиын. Қажеттіліктер, мақсат пен сенім. 30 күн бойы қолыңыздан келгеннің бәрін жасаңыз. Егер сіз сатушы болсаңыз, мұны бұрын соңды болмағандай, әбігерге түспей, бірақ жақсы уақыт өткізу сізге лайықты және ұмтылатын молшылықты қайтаратынына сабырлы, көңілді сеніммен жасаңыз. Жұмысың қандай болса да, оны 30 күн бойы бұрын соңды болмағандай істе. Ал егер күн сайын алдыңа мақсат қоятын болсаң, тапқан жаңа өміріңе таң қаласың және сүйсінесің. Доротея Брент, көрнекті редактор және жазушы, мұны өзі үшін ашты және бұл туралы өзінің «Оян және өмір сүр» атты тамаша кітабында айтып береді. Оның бүкіл философиясы сәтсіздікке ұшырау мүмкін емес сияқты әрекет ету дегенге дейін барады. Ол шынайылық пен сеніммен өз сынағынан өтті және оның бүкіл өмірі үлкен жетістікке жету үшін өзгерді. Енді сіз толық 30 күн бойы сынақтан өтесіз. Тестті ұстануға шешім қабылдағанға дейін бастамаңыз. Көрдіңіз бе, табандылық таныту арқылы сіз сеніміңізді көрсетесіз. Табандылық – бұл сенімнің басқа сөзі. Егер сенде сенім болмаса, сен ешқашан табандылық танытпас едің. Егер сен алғашқы 30 күнде сәтсіздікке ұшырасаң, менің айтайын дегенім, сен кенеттен жағымсыз ойларға батып кетесің. Сол сәттен бастап, бәрін басынан бастап, тағы 30-шы күнге шыдау керек. Бірте-бірте сізде жаңа әдет пайда болады. Ол сіз үшін іс жүзінде мүмкін емес, ештеңе жоқ. Керемет ашылықтың бірі болғанға дейін. Картаны ұмытпаңыз. Бұл жаңа өмір салтын бастаған кезде өте маңызды. Карточканың бір жағына, қандай болса да, мақсатыңызды жазыңыз. Екінші жағына, біз таудағы уағыздан келтірген сөздерді жазыңыз. Сұра, сонда ол саған беріледі. Ізде, сонда табасың. Қағып, олар сені ашады. Шабытсыз ұлы ештеңе болған емес. Қараңызшы, осы шешуші бір 30 күн ішінде сіздің жеке шабытыңыз шынында болады. Ең бастысы, алаңдамаңыз. Мазасыздық қорқынышты тудырады, ал қорқыныш сізді мүгедек етеді. Сынақ кезінде сізді алаңдататын жалғыз нәрсе бәрін өзіңіз жасауға тырысу. Бар болғаны мақсат қою керек екенін біл. Қалғанының бәрі өз қамын ойлайды.
Сондай-ақ сабырлы және көңілді болуды ұмытпаңыз. Ұсақ түйек нәрселердің сізді ренжітуіне және шындықты адастыруына жол бермеңіз. Енді бұл сынақтан өте қиын болғандықтан кейбіреулер ендеше мен неге уайымдауым керек деп айтуы мүмкін. Баламаны қараңыз. Ешкім сәтсіздікке ұшырағысы келмейді. Ешкім шынымен де орташа адам болғысы келмейді. Ешкім өмірдің үнемі уайымға, қорқынышқа және көңілсіздікке толы болғанын қаламайды. Сондықтан не ексең, соны ору керек екенін ұмытпа. Егер сіз жағымсыз ойларды сепсеңіз, сіздің өміріңіз жағымсыз нәрселерге толы болады. Егер сіз позитивті ойларды сепсеңіз, сіздің өміріңіз көңілді, табысты және позитивті болады. Енді бірте-бірте сіз бұл жазбадан естігеніңізді ұмытуға бейім боласыз. Оны жиі қосыңыз. Осы жаңа әдетті қалыптастыру үшін не істеу керектігін еске сала беріңіз. Бүкіл отбасыңды жинап, осы жерде айтылғандарды үнемі тыңда. Білесің бе, еркектердің көпшілігі саған заңдарды білмей ақша тапқысы келетінін айтады. Ақша табатын жалғыз адамдар ақша сарайында жұмыс істейді. Басқалардың бәрі ақша табу керек. Бұл тегін нәрсені іздеуді жалғастыратындардың өмірде сәтсіздікке ұшырауына әкеледі. Ақша табудың жалғыз жолы адамдарға қажетті және пайдалы қызметтерді немесе өнімдерді ұсыну. Біз өз өнімімізді немесе қызметімізді басқа адамның ақшасына айырбастаймыз. Осылайша, заңда біздің қаржылық табыстарымыз қызметтерімізге тікелей пропорционалды болатыны айтылған. Табыс ақша табудың нәтижесі емес. Ақша табу табыстың нәтижесі. Ал табыс біздің қызметімізге тікелей пропорционалды. Көптеген адамдар бұл заңды керісінше түсінеді. Егер сіз көп ақша тапсаңыз, олар сіздің табысты екеніңізге сенеді. Шындық мынада, сіз табысқа жеткеннен кейін ғана ақша таба аласыз. Бұл пештің алдына отырып, оған маған от бер, сосын мен отын тастаймын деп айтқан адам туралы әңгіме сияқты. Сіз қанша еркек пен әйелді білесіз? Немесе сіздің ойыңызша, бүгінде өмірге деген көзқарасы бірде адамдар бар ма? Олардың миллиондары бар. Біз жылуға сенбес бұрын жанармай құюымыз керек. Сол сияқты, біз ақшаға сенбес бұрын алғашқы медициналық көмек көрсетуге дайын болуымыз керек. Ақша туралы алаңдамаңыз. Пайдалы болыңыз, жасаңыз, жұмыс жасаңыз, армандаңыз, жасаңыз. Мұны істе, сонда саған келетін гүлдену мен молшылықтың шегі жоқ екенін түсінесің. Өркендеу өзара алмасу заңына негізделген. Өркендеуге үлес қосатын кез келген адам өз кезегінде өз бетінше өркендеу керек. Кейде табыс сен қызмет ететін жерден келмейді. Бірақ ол саған бір жерден келу керек. Өйткені бұл заң. Әрбір әрекетке тең және қарама қарсы реакция болады. Күн сайын 30 күндік сынақ кезеңінен өткенде, сіздің табысыңыз әрқашан сіз көрсететін қызметтердің сапасы мен санымен өлшенетінін есте сақтаңыз. Ал ақша бұл қызметтерді бағалаудың критерийі болып табылады. Егер ол басқаларды байытпаса, ешбір адам өзін өзі байыта алмайды. Заңда ерекше жағдайлар жоқ. Сіз Американың кез келген көшесімен жүре аласыз және көлігіңізден шықпай-ақ осы көшеде тұратын адамдардың қызмет көрсету деңгейін бағалай аласыз. Сіз бұл критерий туралы бұрын ойланып көрдіңіз бе? Бұл қызық. Кейбір адамдар, мысалы министрлер, діни қызметкерлер және басқа да адал адамдар, олардың рухани саладағы табыстарын бағалайды. Бірақ тағы да олардың табыстары қызметтерімен бұл заң толық түсінілгеннен кейін, кез келген ойшыл адам өз тағдырын болжай алады. Егер ол одан да көп нәрсені қаласа, ол сияқты алатын адамға пайдалырақ болуы керек. Егер ол азырақ нәрсені қаласа, ол тек осы қызметті қысқарту керек. Бұл сіз қалаған нәрсе үшін төлеуіңіз керек баға. Егер сіз басқаларды адастыру арқылы өзіңізді байыта алатыныңызға сенсеңіз, өзіңізді адастырумен ғана аяқталуыңыз мүмкін. Бұл біраз уақыт алуы мүмкін, бірақ демалғаныңыз сияқты, сіз салған нәрсеңізді қайтарып аласыз. Мұның алдынан аламын деп ешқашан қателеспеңіз. Бұл мүмкін емес. Жалғыз жүруге болатын түрмелер мен көшелер тек өздері үшін жаңа заңдар жасауға тырысқан адамдарға толы. Біз адам заңдарынан аулақ болуымыз мүмкін, бірақ одан да үлкен заңдар бар. Оларды бұзуға болмайды. Жақында бір көрнекті дәрігер табысқа жетуге көмектесетін 6 қадамды атап өтті. Міне, солардың бірі. Алдыңызға белгілі бір мақсат қойыңыз. Міне, екеуі.
өзіңізді қудалауды доғарыңыз. Үшіншіден, табысқа жете алмауыңыздың барлық себептері туралы ойлауды доғарыңыз, және оның орнына мұны істеуіңіздің барлық себептері туралы ойланыңыз. 4 жаста, бала кезіңіздегі өмірге деген көзқарасыңызды қадағалаңыз, және егер сіз осылай ойласаңыз, табысқа жете алмайсыз деген ойды қайдан алғаныңызды түсінуге тырысыңыз. Сен 5 жастасың, өзіңнің кім болғың келетінін сипаттау арқылы өзіңе деген көзқарасыңды өзгерт. 6-шыдан, сіз болуға шешім қабылдаған табысты адамның рөлін ойнаңыз. Бұл сөздерді жазған дәрігер, батыс жағалауындағы әйгілі психиатр Дэвид Гаролдфинк, медицина ғылымдарының докторы, барлық сарапшылар сізге не істеу керектігін ерте заманнан бері айтып келе жатқан нәрсені жасаңыз. Бұл үшін өзіңіз болғыңыз келетін адам болу арқылы төлеңіз. Бұл бақытсыз өмір сүру сияқты қиын емес. 30 күндік сынақтан өтіңіз. Содан кейін оны қайталаңыз. Содан кейін тағы бір рет қайталаңыз. Сіз қалай басқаша өмір сүре алатыныңызға таңғалмайынша, бұл сіздің ажырамас бөлігіңізге айналған сайын жаңа жолмен өмір сүріңіз. Сонда молшылықтың қақпалары ашылып, сізге сіз ойлағаннан да көп байлық төгіледі. Ал ақша ше? Иә, олар өте көп. Бірақ одан да маңыздысы, сіз тыныштық табасыз. Сіз тыныш, көңілді және табысты өмір сүретін керемет ашылықтың бір бөлігі боласыз. Бүгіннен бастаңыз. Жоғалтатын ештеңең жоқ, бірақ жеңетін өмірің бар.